Достар, баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен 90 жастағы зейнеткер туралы сөйлесетін боламыз. Тек қана зейнеткер емес, фитнес-диваға айналған зейнеткер туралы сөйлесетін боламыз. 90 жастағы зейнеткер күйеуіне ренжігендіктен фитнес-диваға айналды. Спортпен шұғылдануға ешқашан кеш емес. Ең бастысы өзіңе және мүмкіндіктеріңе сену. Бүгін зейнеткердің спортты қалай ашқаны және басқа адамдарға қалай мотивация бергені туралы сөйлесетін боламыз. 90 жастағы Такисима Мика Жапониядағы ең ересек фитнес нұсқаушысы. Көңілді және белсенді зейнеткер күн шыққан елдегі жұлдызға айналған. Бұл әже 70 жасында жаттығу жасай бастайды. Бұл оқиға күйеуінің үйде отырып әйелінің көп салмақ жинағаны туралы айтқан кезде басталады. 5 жылдан кейін әжеміз 15 килограмм артық салмақ тастайды, бірақ фитнеске деген жаңа махаббат Миканы мұнымен тоқтата алмады. Бұл әжеміз өзінің фигурасын жақсартқысы келетінін шешіп, фитнеспен айналысуға жалғастырады. Әжеміз 87 жасында аэробиканы оқыта бастайды. Әжемізге бұл жұмысты өзінің барып жүрген тренажердің иесі ұсынады. Мен онымен қаншалықты көп жұмыс жасасам, ол мұнда тек келуші ретінде келген болса, уақытты ысырап ететін сияқты сезіндім. Сондықтан мен оны фитнес жаттықтырушы рөлін қабылдауға итермеледім, дейді оның тренері. Такисима алдымен қарсылық көрсетті, бірақ оның жетістіктері біз күткеннен де асып түсті, дейді оның тренері. Бұл әйелдің философиясы жас бұл сан ғана. 90 жастағы зейнеткер денесін жақсы күйде ұстауға көмектесетін кестені ұстанады. Ол әдетте кешкі сағат 11 шамасында ұйықтайды және түнгі сағат 3-те оянып 4 сағат қана ұйықтайды. Содан кейін ол жүгірумен серуендейді. Серуеннен кейін әйел пайдалы және теңдестірілген таңғы ас ішіп үй шаруасымен айналысады. Сондай-ақ әйел әрдайым жеңіл түскі ас ішеді, содан кейін қарқынды жаттығулар жасалынады. Кешке ол 1 стакан шараппен жұпталған жылы кешкі ас ішеді. Ұйықтар алдында фитнеспен айналысып, компьютерде уақыт өткізіп, ағылшын тілін меңгереді. Такисима Жапониядағы танымалдардың бірі болып саналады. Такисимадан көптеген адамдар мотивация алып, денсаулығын жақсарту үшін спортпен айналысуға шабыттандырады. Зейнеткер өзінің жаттығуларымен бүкіл елді аралап, 100 жасында да жаттықтырушы болып жұмыс істегісі келеді.